Сәлем, сіздермен Лаура. Видеоны соңына дейін көріп, лайк басуды ұмытпаңыздар. Бүгін біз булочка пісіреміз. Начинкасына варенка саламыз. Менімен бірге болыңыздар. Өте дәмді, ауызда еритін булочка. Қамырын жасау үшін бізге ең керекті сүт, 2 пиала сүт, 200 грамм ұн, 100 грамм шекер, 1 чайный ложка тұз және 180 грамм май. Майды ерітіп алып, құйып қоямыз. И начинкасына бізге вареный сгущенка керек, 1 жұмыртқа. Ең алдымен біз сүтті құйып аламыз. Оның үстіне жұмыртқаны саламыз. Және де майды құямыз. Жақсылап араластырамыз. Шекерімізді сабаламыз. Bir çayın ложка tuzumuzu salamız. Жақсылап араластырамыз. Онымызды сразу салып жүрмеңіздер. Жақсылап бір 3-ке бөліп салсақ болады. Басында қасықпен жақсылап қозғайсыздар. Қамырға айланғанда қолдарың. Қамырымыз осылай жұмсарғанша жақсылап қолымызбен илейміз. Міне қамырымыз илеп біттік. Қыздар, жаңа сіздерге дрожь салуды айтпаппын. Дрожьды салуды ұмытпаңыздар. 1 чайный ложка дрожь саласыздар. Жақсылап илеп қойып, осылай 1-2 сағаттай ашытқанын күтіп, одан кейін булочканы жасаймыз. Міне қыздар, біздің қамырымыз осылай 2 сағаттың ішінде ашиды. Бұны алып бөліктерге бөлеміз. Мұны осылай барлық қамырларды домалақтап кесіп алып, осылай жаямыз домалақтап. Осылай домалақтап жайсыздар. Начинканы саламыз. Осылай былай домалақтап 2 шетін осылай істеп, 2 шетін былай істеп қойсыздар. Қыстырып, соны ұзын шалап, былай кесесіздер. Тағы көрсетсем. Келесі саламыз. Өздеріңіз білесіздер, көп саластырма, аз саластырма. Өздеріңізге байланысты. Осылай түйіп болып саластырда 1 жұмыртқаны бетіне жағып шығамыз. 180 минутта 30-25 минутта пісіріп аламыз. Осылай бетіне әдемілеп жағып шығасыздар. Қалауларыңызша өздеріңіз кунжут немесе мак қойсаңыздар болады, бірақ өз қалауларыңыз. Мына қыздар, бізде дайын болды. Бетіне өздеріңіз қалауларыңызша не сепсеңіздер де көріңіздер. Сахарный пудраны
Sevemiz.